Бүгін Семей полигонында соңғы ядролық сынақтың жүргізілгеніне 28 жыл. Дәл осы күні Қазақ даласында қасіретті қаруды сынау тоқтатылған болатын. Осыған орай ұлттық архив ғимаратында Семей ядролық полигонының табиғатқа, адам өмірі мен денсаулығына әсері тақырыбында жиын өтті. Семей ядролық полигоны қоғамдық қордың ұйытқы болған шарада сынақ алаңынан зардап шеккен азаматтарды әлеуметтік жағынан қолдау мәселесі талқыланды. Ғалымдар полигонның жабылғанына 26 жыл толғанымен, ондағы радиация ошақтары әлі күнге дейін оқшауланбағанын айтады. Сондай-ақ зардап шеккен тұрғындарға әлеуметтік көмек көрсету ісі кенжелеп тұрғанын да алаңдатады дейді. Әрі Курчатов радиологиялық институты жабылып, Семейде ғана қалуы полигонның зардабын зерттеу жұмыстарының жүргізілмей жатқанын көрсетеді дейді жиынға қатысушылар. Шешілмеген себебі Семей полигонының зардабына арналған заңның шикілігі. Заңның нақты халыққа көмектесетін нормаларының күшін кезінде жойылғаны. Және халыққа көмек жасайтын нормалардың бүгінгі күнде іске нақты асырылмағаны. 26 жылдың арасында өкінішке орай Қазақстан мемлекеті осы мәселені нақты қолға алмаған.